Барыс хоккей клубы сырт алаңдағы ойындарын жеңіспен бастады. Астаналықтар батыс конференциясының өкілдері Сочи хоккей командасын ұтып жеңіске жетті. Алғаш болып есепті алаң иелері ашты. Макс Вариан ойының екінші минутында астаналықтар құрамындағы бір ойыншының шығарылуын сәтті пайдалана білді. Қарымта шайбаны барыстың қорғаушысы Кевин Далмен соқты. Үшінші кезеңдегі нәтижелі ойын Андрей Назаровтың командасын алға шығарды. Сочи хоккейшілер ойын соңына қарай есеп айырмашылығын қысқартқанымен матч қорытындысын өзгерте алмады. Есеп 4-2. Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі 2014 жылдың үздік спортшылары мен бапкерлерін анықтады. Үздіктер болып зілтемірші Илья Ильин, Жасұлан Қыдырбаев, боксшылар Геннадий Головкин, Данияр Елеусінов, мәнерлеп сырғанаушы Денис Тен, суға жүзуші Дмитрий Баландин және қазақ күресінің балуаны Айбек Нұғымаров танылды. Әйелдер арасында үздік спортшы атағына Назым Қызайбай мен Зарина Диас қол жеткізді. Бірқатар спортшылар жекеленген номинациялар бойынша марапатталды. Жазира Жапарқұл спорт үміт атты номинацияда жүлдеге ие болса, Ольга Сафронова жыл жаңалығы атанды. Ал Владимир Седов жеңіске деген талпынысы үшін марапатталды. Африка ұлттарының кубогінде турнир финалистері анықталды. Ақтық сынға бірінші жолдама Конго Демократиялық Республикасы мен Кот-Дивуар құрамалары арасында сарапқа салынды. Ойын есебін Кот-Дивуарлықтар ашты. Алғашқы допты Яя Туре матчтың 21-ші минутында Роберт Кидиап қақпасына салды. Флоран Ибенже пенальтиді іске асырып, 3 минуттан соң таразы басын теңестірді. Үзіліске дейін Жервенио қарсыластар қақпасына тағы бір голды салып, командасын алға шығарды. Матчта 68-ші минутта Серж Канон қорытындылады. Есеп 3-1. Екінші жартылай финалдық ойында экваториялық Гвинея мен Гана кездесіп, ганалықтар жеңісті өз қолдарына алды. Матч 3-0 есебімен аяқталды. Африкалық ұлттар кубогының финалы 9-шы ақпан күні өтеді. Мадридтік Реалдың бапкерлер штабы 16 жасар жартылай қорғаушы Мартин Эдогорды алда болар Чемпиондар Лигасының ойындарына қатысатын ойыншылар тізіміне кіргізіп отыр. Егер норвегиялық ойыншы алаңға бірінші команда Клегелер құрамында шығатын болса, турнир рекордын жаңартпа. Қазіргі дейін Европа Чемпиондар Кубогының ең жас қатысушысы Селестино Бабаяро. 18-ші ақпан күні Реалдың негізгі командасы Чемпиондар Лигасының 8-1 финал аясында сырт алаңда Шальке 0-4-пен кездеседі. Бұл ойын жас спортшы үшін дебют болуы мүмкін.